Заманауи технологиялар қоршаған ортаға залал тигізуде. Жаңарқа ауданындағы Мұқажан Жұмажанов атындағы кенттің тұрғындары осындай пікірде. Оған себеп, ауыл маңында қазылған қазандыққа төгілген мұнай қалдықтарының жағымсыз иісінің айналаны алып кетуі. Мәселенің мән-жайын тілші біліп көрді. Тұрғындар жаңа инновациялық зауыттың салынуына да қарсы болыпты. Аспектстрой жауапкерлігі шектеулі серіктестігі Атасу Алшанкөл мұнай желісінің қалдықтарын қайта өңдеп қолданысқа қажеттісін жоюмен айналысады. Ауылдың маңында орналасқан бұл мекеме қалдықтарды жерді терең қылып қазып төге бастапты. Бассыздықты көзімен көрген тұрғындар сол уақыттан бері дабыл қағуда. Олар сөздерінде тұрмауда, басында бұл жерде неміс технологиясы қолданылады, барлық жерді асфальттаймыз деген болатын. Өткенде сонда барып, иістен өліп қала жаздадым. Мұны тоқтату керек, немесе басқа жерге орнатсын. Ауыл тұрғындары зиянды қалдықтар жерге сініп ауыз сумен ауылдың малдары су ішетін өзенге түсе ме деп алаңдайды. Егістіктінде жайы не болары белгісіз, ал ауылдан 500 метр жерге зиянды қалдықтарды жоюға арналған полигон жасауға рұқсат берген жергілікті билік өкілдері бұл орын барлық нормативтерге сай таңдалынып алынды дейді. Мұндағы басшылар да заманауи зауыт болашақта мұндағы ауылға инвестиция құйып, қазынаны да толтырады деген үмітте жоқ емес. Приостановили деятельность этого завода. Біз мәселенің мән-жайы анықталғанша зауыттың жұмысын тоқтатып қойдық. Ертең зауыттың өкілдері мен экологтар келеді. Біз экологтарға қалдықтарды айналаға келтіретін зауалдарын тексерулерін сұрап өтініш жасадық. Қазандыққа төгілген мұнай қалдықтарының қоршаған ортаға зиян екенін әлі дәлелдеу қажет екен. Зауыттың басшылығы орнында жоқ, ал қызметкерлер телефон арқылы ешқандай заңдылық бұзылмағанын және қалдықтар табиғатқа да адамдарға да зиян тигізбейтінін жеткізді. Аян Алматылы, Равиль Валиев, Песен Шарна.